Атқарнау жұмысын бастады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Еуроодаққа мүше 27 елдің басшылары Ұлыбританиядың одақтан шығу туралы келісімді мақұлдады. Бұл туралы саммит аяқталған соң Еуропалық кеңестің басшысы Дональд Туск мәлімдеді. Енді құжат Еуропарламент пен Британия парламентінің қарауына жіберіледі. Толығырақ халықаралық шолушымыз баяндап берсін. Тараптар бұл шешімді бір сағат ішінде қабылдаған. Отырыс басталмай жатып, Еуроодақ елдерінің басшылары саммит осындай нәтижемен аяқталатынын айтқан болатын. Олардың пікірінше, бұлай болмасқа амал да жоқ, жол да жоқ. Енді құжатты ресми түрде Еуропарламент пен Британия парламенті мақұлдауы керек. Еуропарламент бұл келісімді қолдайды. Бұл құжатты Лондон үшінде, Брюссель үшінде тиімді. Келісім екі жаққа да қолайлы. Келісімнен бөлек, Брексит туралы құжатқа Еуроодақ пен Біріккен Корольдіктің келешектегі қарым-қатынасы жазылған саяси декларация енгізілді. Еуропалық одақтың Брексит бойынша басты келіссөз жүргізушісі Мишель Барние бұрын жариялағандай қос тарап ресми Лондон одақтан шыққаннан кейін осы мәселеге қайта оралады. Яғни 2019 жылдың 30 наурызынан кейін тараптар арасындағы қатынас туралы келіссөздер жүргізіле бастайды. Одаққа мүше елдер бұл келісімді мақұлдағанымен Брексит процесі аяқталды деу әлі ерте. Ұлыбританияның одақтан шыққаны өкінішті, бірақ тараптар ымыраға келді деп ойлаймын. Дегенмен келіссөздер кезінде Солтүстік Ирландия, Ирландия және Гибралтарға қатысты түйткілдердің түйіні тарқатылған жоқ. Тараптар бұл мәселелерді 2020 жылдың ортасына дейін қарастыратын болып шешті. Айта кетейік, Біріккен Корольдік өтпелі кезеңнің соңына дейін Еуроодақ қазынасына жыл сайын 13 миллиард еуро төлеп отыруы тиіс. Табиғат Нұрболат, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия. Көкшетаудағы 60 жылдық тарихы бар зауыт цифрландыру жүйесіне көше бастады. Қазір жобалау бөлімі жаңа технологиялармен толық жабдықталған. Келешекте өнім өндіру үдерісінің барлық кезеңі цифрландырылмақ. Айта кетейік, аталған өндіріс ошағы бүгінде авиация, қорғаныс және медицина саласына қажетті қосалқы бөлшектерді шығаратын еліміздегі бірегей кәсіпорын. Ал өнімдерінің 35% экспортқа бағытталған. Цифрландыру жүйесіне мұндай ең алдымен жобалау және құрастыру бөлімі көшкен. Мәселен, осыдан 5-6 жыл бұрын сызбалардың барлығы қолмен сызылатын болса, қазір бұл жұмысты компьютердің көмегімен бір ғана маман атқарады. Бұл өте тиімді, дейді мамандар. Әрі бағдарламада жобаның дайын үшті бейнесінде көруге болады. Компьютермен өте күрделі сызбаларды ешбір қатесіз жасауға болады. Бұл біріншіден уақыт үнемдейді, екіншіден шығынды азайтады. Осылайша өндірістік процесс жедел жүре бастайды. Жаңа технологияларды қолданудың арқасында соңғы жылдары мұнда өнім көлемі 3-есеге дейін артқан, ал электр қуаты 30% үнемделіпті. Сондықтан бүгінде зауытта біртіндеп цифрландыру жүйесіне көшу кешенді бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Қазірдің өзінде цехтарға ақпараттық жүйелермен жабдықталған жаңа қондырғылар қойылуда. Бүгінгі істеп жатқан жұмыстарымыз негізі адамдарды оқыту, сосын керек құрал саймандармен жабдықтау. Технологиялық картаны біз электронды түрге аударып, қолданатын құжаттарды, қолданатын материалдардың бәрін цифрлы басқару арқылы өзгертіп, былай айтқанда тапсырыс бізге түскеннен бастап, соның шығып тұтынушының қолына беріліне дейін автоматты жүйеде басқарылып өңделетін болады. Осылайша 2020 жылы зауыт жұмысы толықтай цифрландырылмақ. Бұл әрине біраз мамандардың қысқаруын алып келеді. Алайда кәсіпорын басшылығы ол жұмысшыларды қайта оқытып, жаңадан ашылып жатқан цехтарға көшіреміз дейді. Сондықтан зауыттағы 600 адамның бірде-бірі қысқармайды. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Атырау облысында биыл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 1166 кәсіпкер мемлекет қолдауына ие болды. Нәтижесінде 81 миллиард 400 миллион теңгелік жоба жүзеге асып, 6000 жаңа жұмыс орны ашылды. Мұнайлы өңірде 500-ден астам шетелдік және бірлескен кәсіпорындар еңбек етуде. Мемлекет қолдауына сүйенген отандық кәсіпкерлер халықаралық стандарттарға сәйкес шетелдік компаниялардың тапсырысын орындауға кірісті. Мамандарға арнайы киім дайындайтын тігін цехында қайнаған тірлік. Олар осы айдың аяғына дейін 3000 дана қысқы киім дайындап шығарулары керек. Жалпы мұнайлы өңірде маман киімдерін деген сұраныс өте жоғары. Бұрын шетелдік компаниялар қажетін Голландия, Италия, қалаберді Қытайдан өтейтін. Енді отандық кәсіпорындар біртіндеп импорттық тауарларды ішкі нарықтан ығыстыра бастады. Тауар сапалы, тапсырыстар жедел орындалады. Мынау қазіргі біздің шығарып жатқан қысқы маманның киімі. Бұл енді шетелдік шығарылмаған қарағанда ешқандай айырмашылығы жоқ. Сапасы бәрі бірдей. Қазір енді 1500 тапсырыс алып жатыр. Осы қысқы киімдерден уақытында тапсыруға жұмыстарын жатыр. Осы заманғы ең озық технологияны меңгерген тігін цехы облыстағы шетелдік мұнай өндіруші компаниялардың тапсырысын тендер арқылы жеңіп алыпты.
Мұнда бүгінде 70 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Тек жылына 50-70 миллион теңгенің өнімін өндіреді. Осыдан 3 жыл бұрын бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша жеңілдікпен берілген 18 миллион теңге несие биыл толық қайтарылды. Дегенмен мемлекет қамқорлығы қашанда керек, дейді отандық кәсіп иелері. Елбасымыз айтқандай, жеңілдетілген несие алсақ, жаңа қондырғы алғымыз келеді. Ол қондырғы сапалы және тез тапсырыстарды орындауға мүмкіндік береді. Бұл қондырғының бағасы бізге қазіргі уақытта қымбаттау болып тұр, 15 миллион теңге тұрады. Енді мына мемлекеттен қолдау болса, сол қондырғыны алғымыз келеді. Атырау облысы бойынша бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында биыл 166 кәсіпкер мемлекеттің қаржылай қолдауына ие болды. Жалпы сомасы 81 миллиард 400 миллион теңге болатын жобаларда 6000-нан астам адам жұмыспен қамтылды. Мұнайлы өңірде отандық бизнесті қолдауға арналған өзге де бастамалар жалғасын тауып келеді. Аталған бағдарлама бойынша 2018 жылдың басынан бастап 6 миллиард теңге сомасына құрайтын 111 жоба субсидияланып, нәтижесінде 206 жұмыс орны құрылатын болады. Кепілдендіру түріндегі мемлекеттік қолдау түрі бойынша 1 миллиард 118 миллион теңге құрайтын 84 жоба кепілдендірілді. Мемлекеттік гранттар ұсыну бойынша 29 миллион теңге құрайтын 14 жоба мақұлданды. Теңіз қашаған секілді әлемдік дәрежедегі алып кен алаңдары орналасқан өңірде 500-ден астам шетелдік және бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Ілкіде ішіп-жемнен бастап киім өндірісі қондырғыларға дейін сырттан таситын компаниялар қазір отандық кәсіпорындармен санасатын болды. Мемлекет қолдауына сүйенген өндіріс орындары осы заманғы ең озық технологияларды игеру арқылы сырттан тасылатын тауарлар мен қызмет түрлеріне тосқауыл бола бастады. Арыстанбек Кенже, Амантай Матеров, Жандос Рахмутуллин, хабар 24, Атырау. Алатаудың баурайы алма бағын салып, жеміс-жидектер егуге өте қолайлы жер. Президент өзінің «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында Қазақстан қазірде әлемдегі алма атаулының арғатасы, Сиверс алмасының отаны саналады деген болатын. Осы танымал жемістің терең тарихының символы ретінде еліміздің оңтүстігіндегі ең әсем қаланың бірі Алматы деп аталғанын айтты. Бүгінде іле Алатауын жағалай бақ салып нәсібін тауып отырған шаруашылықтардың саны күн санап артып келеді. Толығырақ тілші материалында. Бұл еңбекші Қазақ ауданы Бәйдібек би ауылының тұрғыны Ринат Әшімовтің алма бағы. Аталған кәсіппен 2000 жылдан бері айналысып келеді. Күзге жиын терімді ойдағыдай аяқтаған бағбан аздап тыныққан соң келесі маусымға дайындықты бастайтынын айтады. Алма ағаштарын бұтап, техника ағымдағы жөндеуден өтеді. Алғашында жоңышқа егетін біз, кейін отбасымызбен ақылдаса келе алма өсіруге көштік. Қазір 28 гектар бағымыз бар. Ерінбеген адамға жерана жақсы жемісін береді. Біздің шаруашылықта тұрақты түрде 8 адам жұмыс істейді. Ал маусым кезінде 35 адамға дейін жұмысқа аламыз. Кәсіптің қырсырына қаныққан Ринат Әшімов тоңазытқыш қойма салады. Онсыз еңбегіміз еш кетеді, дейді. Күзгі науқан кезінде баға арзан болады. Сондықтан тоңазытқышта сақтап кейінірек сатқан анағұрлым тиімді. Бұған қоса қазақстандықтар да көктемге дейін отандық экологиялық таза өнімді пайдаланатын болады. Біздің алмаларға ешқандай биологиялық қоспалар қосылмайды. Шетелден келетін өніммен салыстырғанда сапасы жақсы, ал дәмі тіл үйіреді. Жалпы Талғар, Еңбекші Қазақ аудандарының тауға жақын жерлері алмаға өте қолайлы. Іле Алатауының баурайында өскен алманы ұлттық брендке айналдыруға болады. Бәйдібек би ауылы мен көршілес Қазақстан ауылдық округінің де негізгі кәсібі алма өсіру. Қазір мұнда 1500 тонналық алма сақтайтын қойма бар. Жергілікті фермерлердің айтуынша, мемлекет тарапынан алма көшеттеріне тыңайтқыштар мен суға субсидия беріледі. Ал кәсібін жолға қойған шаруашылықтар болса, ауылдың әлеуметтік инфрақұрылымын жақсартуға атсалысып отыр. Бізге қазіргі таңда алманың көп сорттары отырғызылған. 600-ге жуық гектар алма бар. 800-ге жуық гектар жүзімдік бар. Соның ішінде қазіргі таңда мемлекеттің қолдауымен көптеген жаңа технология бойынша алмалар отырғызылды. Мысалға, биылға Қазақстанға 94 гектарға жаңа технология бойынша алма отырғызылған. 2027 жылға дейін Еңбекші Қазақ ауданындағы интенсивті алма бақтарының көлемін 2500 гектарға дейін ұлғайту жоспарланып отыр. Тек келесі жылдың өзінде ауданда инвестициялық құны 3,5 миллиард теңге болатын 400 гектар интенсивті бақ отырғызылады. Осындай қарқынмен жүре берсек, болашақта жыл 12 ай отандық алма қазақстандықтардың дастарханынан үзілмейтін болады, дейді бағбандар. Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, хабар 24, Алматы облысынан. Семейдегі машина құрастыру зауытынан жыл соңына дейін әртүрлі модельдегі 700 жүк көлігі шығарылады. Әсіресе сұранысқа ие Урал автокөліктері болып отыр.
Оларды негізнен отанды геологиялық барлау және мұнай өндіруші компаниялар сатып алады екен. Көліктер 6-дан 22 тоннаға дейін жүк арталады. Айта кету керек, аталған зауытта 500-ден аса адам еңбек етеді. Урал көлігіне жасайтынымыз, ол жоғары өтілімдегі, мына жол жоқ жерлерде көп сұранысқа ие. Өткені бізде өзіңіз білесіздер, Қазақстанның мұнай өндірушілері, геологтары бәрі жол жоқ жерлерде жұмыс істейді. Сол себепті біз оларға арнайы техника жасаймыз Урал базасында. 2012 жылдан бастап елімізде көп қабатты үйлерге жылу есептегіштер қондыру қолға алынған болатын. Осы арқылы жылу қуатын үнемдеуге, яғни коммуналдық төлемдерге қажет кететін қаржыны қысқартуға болатынына көпшіліктің көзі әбден жетті. Бүгінде Орал қаласында 1100-дей көп пәтерлі үйдің 973-інде есептеу құралы тұр. Ал 30 шақты үйге жылу реттегіште орнатылған. Үнемді үйлердің үлгі алар тұстары туралы тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Қонаев атындағы шағын аудандағы нөмірі 67-ші үйге жылу есептегіш орнатылғанына 3 жыл болыпты. Ал былтыр жылу реттегіш те қойылған. Енді арнайы құрал ауа райының өзгерістерін өзі есепке ала отырып, үйге қанша жылу беру керек екенін шешеді. Мәселен, көшеде ауа температурасы -4 болып тұрса, пәтерлерге жіберілетін жылу 70 градусты құрайды. Счетчик показывает нам, сколько калорий, сколько сожглось. Айдың аяғында шыққан сома пәтерлердің аумағына қарай бөлінеді. Егер күн жылы болса, онда көп қаржы үнемделеді. Аязда жалпы тарифке жуықтайды. Мәселен, өткен айда осы үйдің тұрғындары әр шаршы метрге 30 теңгеден төледі. Ал жайық жылы қуаттың тарифі 142 теңге. Көп қабатты үйде тек жылу емес, электр қуаты да үнемделеді. Үйдің есік алдына кіреберісіне жарық диодты шамдар орнатумен қатар арнайы реле қойылған. Ауа райына қарай әр кеткенде 6000-5000-ға шығады. Абырын 14-15000 төлеп жүрдік. Лампышкалар оның бәрін қойды. Ғылымның дамыған заманы ғой. Күндіз сөнет, мына есік алдында кеш сағат өт. Күнбатарда өз жанат, өзімен өзі. Өте пайдасы зор енді мынау. Тұрғындарға, қазір мынау зейнеткерлерге бюджетімізді экономдауға. Күні бүгін Орал қаласында 973 көп пәтерлі үйге жылу есептегіш құралдары орнатылса, соның 30-ына жылу реттегіштер қойылған. Нәтижесінде тұрғындардың 40 қаржысы қалтада қалыпты. Бізде мысалы бір пәтерлер кооперативі бар, 600 мың теңгеге сатып алып, және де осы бір жылыту маусымы кезінде олар 1 800 000 теңгеге дейін жылу жүйесінен қаражат үнемдеді. Яғни ол нені білдіреді? Үнемділікке қол жеткізуге болады. Орал қаласында 105 пәтер иелері кооперативі болса, соның 6-ауы есептеу құралдарының тиімділігіне көз жеткізіп, белсене пайдаланып жүр. Келешекте өзгелері де үнемді үйлерден үлгі аларына үміт мол. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Ақш туристерінің Қазақстанға деген қызығушылығы жыл санап артып келеді. Еліміздегі туристік операторларға қоңырау шалушы шетел азаматтарының саны көбейген. Дегенмен туризм саласы өкілдерінің айтуынша, елде инфрақұрылымның жеткілікті дамымай және қызмет көрсету деңгейінің көңіл көншітпей отырғаны аяққа тұсау болуда. Қазір Құрама Штаттарда тұрып жатқан отандасымыз Серік Болатқұловтың Алматы, Вашингтон және Оттава қалаларында қазақстандық қызмет көрсету орталығы бар. Ал Канада мен ақш туристерін елімізге тарту жолында тынбай еңбек етіп жүр. Айтуынша, тікелей әуе рейстердің жоқтығы мен инфрақұрылымның ретке келмеуі отандық туризмнің ілгерілеуіне кедергі келтіріп отыр. Что нужно, допустим, дальнейшее развитие в Казахстане, это инфраструктура. Для того, чтобы иностранные туристы... Шетелдік туристерді елімізге тартудың бірден-бір жолы инфрақұрылымды ретке келтіру. Менің ойымша, жолдар, дәмханалар салынып, жергілікті бизнеске қолдау көрсетілу керек. Қалалар арасында саяхаттайтындар қатарда көбейеді. Басқа қаладан Алматыға барар жолда ауқаттанатын жерлер, кішігірім қонақ үйлер салыну керек деп ойлаймын. Үкімет пен бизнес осы нәрселерге көңіл бөлуі тиіс. Құйылған инвестиция келешекте 10-15 есе артық мөлшерінде қайтып келеді. Мен Қазақстанға Стамбул, Мәскеу, Амстердам арқылы ұшып келемін. Ұзақ жол кімді болсын шаршатады. Оның үстіне билеттің бағасы қымбат. Сондықтан туристер саяхаттауға басқа елдерді таңдайды. Егер де елдер арасында тікелей рейс ашылып, осы мәселелер шешілсе, Қазақстан экономикасы дамиды. Батыс Қазақстан облысының делегациясы Германияның білім беру жүйесіндегі тәжірибесін зерделеді. Отандық мұғалімдер мемлекеттік органдардың басшылары мен білім инновация қорының өкілдері Штутгарт және Майнгейм қалаларында орналасқан мектептер мен колледждердің жұмысымен танысты. Сонымен қатар олар көне жоғарғы оқу орындарының бірі Гёте университетінде болды. Жергілікті мамандар Германия білім беру жүйесінің артықшылықтары мен кемшіліктерін жіпке тізді. 4 күнге созылған сапар барысында қос тарап тәжірибе алмасып, бірқатар мәселені талқылады. Келешекте отандық мұғалімдер Германия елінің оқыту әдісін еліміздегі мектептерге де енгізуі мүмкін.
Бір ерекшелігі бұл жерде на мектептегі оқушыларға киім кисіне мектептің арнайы формасына үлкен талап қоймайды екен. Бізде талап бар ондай. Екінші, мұғалімдерге де ондай талап қойылмайды. Кім өздеріне қалай ыңғайлы, сондай киіммен келіп дәріс оқи береді екен. Балабақшаның ерекшелігі өте көп. Балабақшада әрбір тәрбиеші баламен бірге отырып жұмыстануымен қатар бірге тамақтанады екен. Оның өзі тұрған тәрбие. Қасықты қалай ұстау керек, пышақты, вилканы қалай ұстау керек, қалай тамақ жеу керек, одан кейін оны ыдысын өзі апарып орындарына салып, оның барлығы тұнып тұрған тәрбие. Шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының жетекшілері мен сарапшылары Қазақстан әлемдік аренада маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Олардың айтуынша, еліміз халықаралық қауіпсіздікті нығайтуға зор үлес қосып, бейбіт келіссөздер арқылы бірқатар шиеленістерді шешуге атсалысты. Қазақ елінің Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы мен Ислам әріптестік ұйымындағы төрағалық қызметіне жоғары баға берді. Шетелдік бақ өкілдері еліміздің Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі жұмысында жоғары бағалады. Әзірбайжанның Тренд халықаралық ақпараттық агенттігі бас директорының орынбасары әрі философия ғылымдарының докторы Эльхан Алексеев Қазақстанның осы ұйымдағы жұмысы ресми Астананың халықаралық аренадағы беделінің артқанын көрсетеді деп отыр. Эту позицию Казахстан заслужил, потому что своей позиции. Бұл жетістіктерге Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың сындарлы саясатының арқасында қол жеткіздік. Ол елді жаңа белеске шығара білді. Қазір Қазақстан қарышта дамып жатыр. Көршілес елдермен ғана емес, мұхиттың арғы жағындағы мемлекеттермен қарым-қатынас орната білді. Сондықтан Қазақстанның әлемдік саясатта алатын өз орны бар. Яғни елдің саясаты алған бағыты дұрыс. Қазақстан тарихи және мәдени мұраға бай ел. Ұлы даламыздан шыққан көшпенділер өз дәуірлерінің геосаясатына зор ықпал еткен. Германия, Франция, солтүстік Италия жерін жаулап алған олар Еуропадағы өркениеттің дамуына үлкен әсер еткен. Бұл туралы Азияны зерттеу институтының директоры Аксель Гуттлс мәлімдеді. Ол Брюссельдегі тілшімізге сұхбат беріп, президентіміздің Ұлы даланың жеті қыры мақаласына өз пікірін білдірген. Қазақстан Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан. Елбасы мақаласында айтқандай, алғаш болып жылқы малын қолға үйреткен көшпенділер салт аттылар мәдениетінің негізін қалаған. Бұл сол кезде адамзаттың дамуына үлкен серпін берген еді. Жылқыны тек әскери мақсатта ғана емес, сондай-ақ ауыл шаруашылығында пайдалануға жол ашқан. Жылқы малы қазіргі Қазақстанның аумағы ұлы дала жерінде қолға үйретілген ғой. Қазақ даласындағы археологиялық қазбаларға қарап, минералдар мен метал өңдеу ісі аймақта ежелден дамыған кәсіп болғанын түсінуге болады. Сондықтан сол дәуірдегі өркениеттің дамуына негіз болған көптеген инновациялар Қазақстанда қаланған деп ұғамыз. Президент Назарбаевтың мақалаға арқау болған жобалары тарихқа үңілуге мүмкіндік береді. Ғұндар мен өзге де көшпенділер Еуропа елдерін жаулап алғанда салт аттылар мәдениетінің жетістіктеріне үйретіп, метал өңдеуді кеңінен ендірген. Осы істерінің игілігін бізге де білу қызық болады. Себебі Еуропада ғұндардың шапқыншылығын үнемі теріс жағынан зерттейтін. Скандинавия викингтері жөнінде де осындай көзқарас қалыптасқан. Ғұндар мен викингтердің ұқсас тұстары бар. Олар еуропалықтардың тұрмысына көптеген пайдалы инновациялар ендірген болатын. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.